Сәлем достар, біз бүгін Beautiful Soap және Request модульдерін қолданып imdb.com сайтындағы топ 250 видеоның атауын өзімізге қалай тартып аламыз, сол туралы сабақ өтетін боламыз. Мына жерде топ 250 TV shows, топ 250 movies, осыларды өзімізге қалай алып аламыз, сол туралы көрсететін болам. Мына жерде осы атауларды өзіміздің Python'ымызда қалай осыларды аламыз, сол туралы кішігірім үйретіп кетем. Ол үшін бізге мына жерге мен жазып қойдым, барлығын жеке-жеке түсіндірем қазір. Ctrl плюспен экранды шамалы үлкейтейін. Бізге ең алғаш import пен request модулін орнатуымыз керек және шақыруымыз керек. Одан кейін алдыңғы сабақтарда орнатқан bs4 модуліміздің ішінен Beautiful Soap класын шақырып алуымыз керек өзімізге. Және бізге URL керек, адрес, қай сайттан аламыз. Мысалға, мына сайтты біз мына жерден алдық, копировать етіп алайын осы жерден. Осы жерге қойдым оны. Дәл осындай осы сайтқа аласыз. Одан кейін header деген нәрсе беріледі. Біз сайтқа тек get методын жіберетін болсақ, сайттың өзін ғана жіберетін болсақ, бізде қате береді. Неге? Өйткені біз бұл сайтты через браузер арқылы ашып отқан жоқпыз. Сондықтан Python арқылы запрос жіберген кезде бізге қате береді. Бұл файл қолданушыдан табылмады деген сияқты. Сондықтан біз headersға біз браузер арқылы запрос жіберуіміз керек болады. Сондықтан бұны қай жерден аламыз? Ол үшін мына сайтқа кіргеннен кейін, сайтты ашқаннан кейін мышканың оң жағын басып, просмотреть кодты бассақ, осының ішінде network деген бөлімін ашсақ, мына жерде бізде сайттың қай браузер арқылы жасалып жатқанын барлығын көрсетіп тұрады осы жерде. И экранда сайтымызды бір рет бассақ, запросты жіберсек, осы браузер арқылы міне ең бірінші запрос кетті. Одан кейін JS, JavaScripттер, ары қарай барлық модульдері орындала береді запрос жібергеннен кейін. Бізге міне ең бірінші топтағы осы сайттың сілтемесін жіберген кезде немен жіберіп жатырғаны ақпарат туралы беріледі. Мына жерде headers беріледі. Осы headers'тің ең астында бізде user agent деген бар. Яғни қай құрылғы арқылы запрос жіберіліп жатыр. Осы жерде мынаны біз көшіріп аламыз. Сөйтеміз де өзіміздің Python'ымызға келеміз және осы жерге оны user agent деп мына жерге қоямыз headers'ға. Мына жерге ставить етеміз. Одан кейін HTML айнымалысын тағайындап жасап, request модулі арқылы get модулін қолданамыз. Оның ішіне URL береміз, сайтымызды береміз және headers'ымызды береміз. Яғни осы браузермен запрос жасап жатырмын деген сияқты. Соның ішіндегі барлық контентті маған HTML айнымалысына жасап бер деп жатырмыз. Енді біз парсерлер қолдануымыз керек болады бұл жерде. Біз HTML парсерін қолданатын боламыз. Енді soap дейміз. Енді біз get жасағаннан кейін, сайтқа запрос жасап, бүкіл мәліметті алғаннан кейін, ары қарай бізге уже request керек жоқ. Енді біз Beautiful Soapпен жасаймыз. Яғни HTML файлдардың барлығын өзіміз ақтарамыз енді отырып алып. HTML файлдың ішінде білесіздер, барлықтарыңыз, сайттың барлығы HTML код. Ең жоғарғысы HTML-ден басталады, ең астындағысы да HTML-мен бітеді. Осы кодтың ішінен біз керекті мәліметімізді өзімізге аламыз. Енді Beautiful Soap модулінің класын қолданып, оның ішіне HTML-ді жібереміз, жоғарыдағы контентімізді жібереміз және оны HTML парсер ғып жасаймыз. Яғни жоғарыдан төменге қарай HTML қаңқасы ретінде шығарып береді бізге бұл. Және оның ішіне біз енді мына тізім керек қой бізге мына жерде. Мына Побег из Шоушенк, Крестный отец, Темный рыцарь деген сияқты. Мысалы, осының оң жағын басатын болсақ, просмотреть код дейтін болсақ, бізге мынау Побег из Шоушенк деген H3 деген кластың ішінде орналасқан,
тегтің ішінде орналасқан. Ол тег мына diffтің ішінде орналасқан, ол diff мына diffтің ішінде орналасқан. Бұл diff дегеніміз мынау сол жақта көрініп тұр иә сізге қандай екенін. И бұл diffті жабатын болсақ, бұның ішінде мына общий diffті алсақ, мына жердегі общий diffті жабамыз. Ол diffтің сыртында тағы бір diff бар, оны жабамыз, және ол бізде li класына, liдің тегіне келіп тұр. Li бұл ul тегінің ішіндегі орналасқан, иә. Тізім деген сөз, li дегеніміз. Мынау бірінші li, мынау екінші li, мынау үшінші li кете береді ары қарай. Осы біз li'лердің ішіндегі, мысалы li'лердің ішіндегі мына diff бар, ол diffтің ішінде мына diff бар, ол diffтің ішінде мына diff бар, оның ішінде мына diff бар, оның ішінде мына diff бар деген сияқты біз кете береміз. Сөйтіп ең соңынан бізге мына побег из Шоушенкті тауып аламыз осы жерден. Мысалға мына жерден прямой открыть просмотреть код десек, міне сразу diffтің ішінен бізге h3 класты тауып береді. Енді осы нәрселермен жұмыс жасай білуіміз керек. Енді біз HTML парсер жасадық, оны soap деген айнымалыға тағайындап алдық. Енді бізде тізім керек, листе тізім деп сақтап қойдық. Soap'тың ішінен бізге контент келгеннен кейін find методын қолданамыз. Оның ішінде ul тегін тап дейміз бірінші. Оның ішінде класс IPS metadata list деген класы барды тап дейміз. Қазір соны көрсетемін сіздерге. Мысалға побег из Шоушенк, просмотреть код. Мысалға ең жоғарғыда ul тұр бізде. Улымыз қайда біздің? Так, div, li, міне ul, осының ішінде, ulдың ішінде класс IP metadata list дегенді табуымыз керек. Мысалға ulдың ішін бастық, IPC metadata list деген шықты. Мына жерде осының үстін екі рет бассақ, мына жерге шығады. Осыны біз көшіріп алдық. Осы класс бойынша ulды тап дедік. Мына жерге ол ulдың ішінен ары қарай find all методын қолданамыз да, оның ішінде li'ді тап деп жатырмыз. Ulдың ішіндегі li. Және біз лимит қойдық. Яғни алғашқы 10 li'ді тауып береді бізге. Ол 10 li'ді экранға шығартсақ болады. Уже ары қарай бізде кесте болады, тізім болады. Бұл тізімді массив десек болады, иә. Массивті біз ары қарай циклмен көре аламыз. Енді бұл li'дің ішіндегі, мысалға мынау 10, мысалы бір ulдың ішінде 10 li'ді тапты. Енді li'дің ішіне кіреміз. Li'дің ішінде бізде побег из Шоушенк h3 класының ішінде IPC title text деген тұр, иә. Мына класс бойынша тұр. Енді бұның ішінде класс да болады, ID да болады, иә. Әртүрлі нәрселер бола береді. Соның ішіне керекті нәрселерін ғана біз класс бойынша жұмыс жасап жатырмыз бұл жерде. Осы классты неге жазамыз? Фильмнің аты item, яғни элемент, бір элемент кестенің ішіндегі. Яғни мысалы біз лимит 10 бердік па? 10 элементтің бірінші элементінің фильмнің аты, find дедік та h3 тегін тап дедік. Оның ішінде IPC title text. Мына класты тап дедік біз. Сөйтіп соның тапқан кластың текстін экранға шығар дедік. Және бұның пуандары бар. Қасында побег из Шоушенктің 9.3 рейтингтері, жұлдызшалары бар, 3.1 миллион просмотрмен 9.3 жұлдыз алған. Соны табуымыз керек болады. Ол бізде побег из Шоушенктің астында, мына спан дегеннің бөлімінде, осы спанның ішінде қай жерін тапсақ болады бұны? Так. Так, спанның ішінде div, класс, и мына жерде IMDb рейтинг деген тұр, міне. Осы спанның ішінде IPC рейтинг star деген тұр, мына жазу. Мына класс бойынша біз осыны мына жердегі бағасын да ала аламыз. Мына жерге жазамыз оны. IPC рейтинг star, оның текстін шығарып бер дейміз бізге. Сол кезде бізге не шығарады? Ctrl-Save сақтаймыз және экранға фильмнің аты және оның бағасын экранға жаздыртайық. Мысалы, Ctrl-S сақтаймыз, Ctrl-Shift тырнақшамен Python және imdb.com
сайты, то есть сайт емес, пай файлы менде осыны enter басып орнатқызамын. Сол кезде бізде жаңағы сайттың, мына IMDb сайтының ішіне кіріп, бізге 10 фильмнің атауын шығарып береді. Мына жерге шығарып берді. Қазір браузер арқылы запрос жіберді және осы жердегі бүкіл HTML файлды өзіне алды. Оның ішіндегі мына фильмдердің аттарын бізге экранға алып берді. Бұның аты және қасына просмотрымен бірге шығарып берді. Мысалға менде қазір The Shawshank Redemption ағылшын тілінде, мына сайтты мен орысшаға аудартқызатын қылып қойғам. Сонан кейін маған орысша шығып тұр мына жақта, бірақ ағылшынша бұл сайттың ішінде фильмдердің барлығы. Енді мына жерде біз лимитті мысалға 100 дейтін болсақ, сақтап, мынаны қайттан орындатқызатын болсақ, бізге уже 100 фильмнің атауын шығарып береді мына жерге. Так, мына жерде 25. Так, КВС тазалайықтан мынаны қайттан орындатқызайық. Сол кезде бізге 100 фильмнің атауы келу керек. Мына жерге сыймайды, 25 ғана болып тұр екен бір страницада. Сондықтан қате берді. Осылай енді лимитті біз 250-дің тек 100-ін ғана шығаратын қылып жасадық жаңа. Енді ары қарай сіз өзіңізге қажетті мәліметтердің барлығын ала бере аласыз осылай. Мысалы 2006 жылы шыққан деген сияқты, жылдарына шейін жаздыртсаңыз болады мына жерде. Оны жасау үшін жоғарыдағы жабайында UL IP metadata list деп өзіңіз керекті класстармен жұмыс істеп, өзіңізге бір кесте құрып соған сақтап, сол арқылы экранға шығарта бересіз. Енді келесі бұл сабағымыз осымен аяқталады. Import request модулі және BS4-дегі Beautiful Soft модульдерін қолдандық бұл жерде. Келесі сабағымызда кездескенше сау саламатта болыңыздар.